Барлығын сәлем. Бүгінгі видеода мен сендерге көрсетемін қалай түрлі түсті скин, ой, ник істеуге. Міне, настройкаға кіресіз. Қазір настройкаға қазір кіріп жатырмын мен. Профильға басасыз. Атыңызды өшіресіз. Olsun, менде мынаған басып тұрасыз да мынаған істейсіз. Ал санға бассаңыз, менде сондай П деген сан жоқ. Менде мынаған басасыз, мына жерге. Сосын міне, бір ол қара көк, екі ол қара жасыл, үш ол суға ұқсайтын көк түс, төрт ол қызыл түс, 5 ол күлгін түс, 6 ол сары түс, 7 ол сары түс, ой, 8 ол қара сары түс, 9 ол ақша көк, ал 0 ол қара. Мен көк түсті таңдаймын, басқа көк. Міне, сосын атыңызды жазасыз. Басасыз да мен басам. Сосын атымды жазып болды. Енді міне, бірақ мен қоспай жазу керекпін. Міне, солай. Сау болыңдар, достар. Мынау маған сіз менің каналымды бірінші рет көріп тұрсаңыз, жазылыңыз және лайк басыңыз. Сау болыңдар.